Түркістан облысының соты жаңа ғимаратқа қоныс аудармақ. Бұл мақсатта жоғарғы соттың төрағасы Асланбек Мерғалиев пен Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды облыстық соттың жаңа ғимаратымен танысты. Екі жыл бұрын басталған құрылыс жұмыстары алдағы 90 айында толық аяқталып, ғимарат пайдалануға берілмек. Шахардың әкімшілік іскерлік орталығында орналасқан жалпы аумағы 1,8 гектар жерді алып жатқан жаңа сот ғимаратын заманауи жабдықтау бойынша ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр. Жалпы көлемі 17,5 мың шаршы метрді құрайтын заманауи 4 қабатты ғимаратта қаланың барлық соттары орналасатын болады. Мұнда судьяларға, сот қызметкерлеріне және келушілерге барлық қолайлы жағдай қарастырылған. Жаңа сот ғимаратына Түркістан қаласында орналасқан 8 сот көш келеді. Ғимарат бірнеше блоктан тұрады. Онда спорт залы, асхана және техникалық бөлмелер бар, әр түрлі функционалды аймақтар орналасқан. Келесі қабаттар судьялар кабинеті, бейне байланыс пен кешенді жарақтандырылған сот отырыс залдары, прокурорлар, адвокаттар және медиация кабинетімен жабдықталады. Бұдан бөлек ғимаратта акт залы, оқу залы, күту залы, баспасөз орталығы, мұражай, мұрағат орналасқан және психологиялық көмек көрсету бөлмесі де бар. Заманауи және функционалды ғимарат сот төрелігін тиімді және сапалы жүзеге асыруға ықпал етеді. Ғимараттың кіреберісінде электронды түрде қарауға болатын сот қызмет туралы қажетті электронды ақпараттар мен азаматтарды қабылдау кестесі орналастырылған.